Бұрын мемлекеттік құпиямен жұмыс істегендер енді шетелде рұқсатсыз сайран сала алмауы мүмкін. Қазір мұндай шектеу тек мемлекеттік қызметте жүргендерге қатысты. Ал зейнетке шыққаннан кейін мұндай жауапкершіліктен босатылады. Сондықтан ұлттық қауіпсіздік комитеті заңға ұсыныс енгізгелі отыр. Мәжіліс депутаттары бұл заңға бұрынғы президентте бағыну керек дейді. Толығырақ әріптесім Динара Жоламанқызы тарқатады. О государственных секретах самыми высшими степенями государственной секретности. Некоторые секретоносители разгуливают по всему миру, встречаются с руководителями зарубежных государств, иностранных структур, и при этом у общества складывается впечатление, что они не несут никакой ответственности и не принимаются никакие меры по контролю за распространением государственных секретов. Марат Башимов бастаған бір топ депутатты мемлекет құпиясы қаншалықты қорғалған деген сауал алаңдатқан. Олар бұл құжаттарға қол жетімділігі болған барлық экс-шенеуніктерді мейлі ол бұрынғы президент не премьер-министр болса да бақылауда болу керек деп есептейді. Бірінші президент мысалы, олар шетелге қазір шығып жатыр. Олардың құқықтары шектеулі болу керек. Шетелге шығып, мысалы, басқа елдердің башлықтармен, мемлекеттік органдармен қарым-қатынас жүргізуге. Сондықтан қазір қалай қызметкерлерге шектеу бар, мен мысалы, мен өзіме шектеу бар, мен тек қана рұқсатпен шығам, келгесін міндетті түрде есеп берем. Дәл сонда шектеулер бұрынғы қызметкерлерге де болу керек. Ал ұлттық қауіпсіздік комитетіндегілер қазіргі заң бойынша бұрынғы қызметкерлердің шетелге шығып шықпауына заң жүзінде бақылау жоқтығын айтады. Сондықтан әкімшілік кодекстің 504-ші бабына өзгеріс енгізуді ұсынып отыр. Мемлекеттік құпияны білетін бұрынғы қызметкердің шетелге шығу құқығы келісімшарт мерзімінің өзектілігіне қарамастан шетелге рұқсатсыз шыққан үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылмайды. Ал саясаткер Қосановта бұл құнды мәліметтерді билікке өкпелі біреу болса, кек алу үшін пайдаланып кету қаупі жоғары екенін айтады. Ескі Қазақстан тұсында билік басында болған, стратегиялық мемлекеттік шешім қабылдаған керек болса, ұлттық қауіпсіздікке қатысты жауапты шешім қабылдаған адамдардың біраз шетелде жүр. Я болмаса шетелге барып келіп жүр. Сондықтан қазіргі таңда жаңа Қазақстан басшыларына ренжіп, олар кім біледі, мемлекетке сатқындық жасауы мүмкін, мемлекеттік құпияларымен бөлісуі мүмкін, оның ішінде экономикалық қаржылық мүдде болуы мүмкін, геосаяси мүдде болуы мүмкін. Сондай ақ заңға өзгеріс енгізер кезде нақты кімдердің тізімге кіретіні де тәлпіштеп жазылуы керек дейді, яғни қандай шендегі қызметкерге шектеу қойылатыны. Қазір ұлттық қауіпсіздік комитеті құпия ақпараттың техникалық қорғалу саласындағы заң бұзушылықтар үшін де жауапкершілікті күшейту мәселесін қарастырып жатқан көрінеді. Динара Жоламанқызы, Атамекен, Бизнес.